Бүгін ревю командасының жұмыс процесіне кішкентай көрермендеріміз куә болды. Біздің арнаға атбасын бұрған балақайлар телеарнаның тыныс-тіршілігімен танысып, НТК-да арнайы экскурсия жасады. Ал қонақтардың алған әсерін өздерінен сұрап көрелік. НТК-ға келген кішкентай меймандарымыз күнделікті көк жәшіктен тамашалаған телеарнаның тыныс-тіршілігіне бүгін көзбе-көз куә болған жайы бар. Ал балақайларға экскурсияны біздің арнаның бас продюсері Мадина Абдрашитова жүргізген болатын. Олар әрбір есікті ашып, техник мамандар мен журналистердің жұмысын қызықтады. Вроде это как офис, но бір қарағанда қарапайым кеңсе сияқты, бірақ іші позитивке толы ғимарат екен. Мысалы, үйде теледидар көріп отырған бір бөлек, мына жердің атмосферасы мүлдем басқаша. Очень интересно. Бұл жер өте қызықты екен. Маған қатты ұнағаны балалардың НТК арнасынан қалаған мультфильмге тапсырыс бере алатындығы. Кішкентай қонақтарымыз бұл жолы телеоператордың серігі болған бейне камерамен жақынырақ танысуға мүмкіндік алды. Мына камерамен біздің журналистер және операторлар жұмыс істейді. Таспагерлердің басшысы Тимур есімді мына ағай. Біз қазір камераны қосып жұмысқа кірісеміз. Маған НТК ұнады, кейін осы жерде жұмыс істегім келеді. Маған әсіресе камерамен жұмыс істеген көңілімнен шықты деп айта аламын. Это студия наша. Ал мынау біздің студия, үлкен әрі әдемі. Бұл жерде бірнеше адам жұмыс істейді. Біздің жүргізуші Катя Краснова да осында. Танитын боларсыздар. Сондай-ақ қонақтарымыз дыбыс режиссерлерімен тілдесіп, бағдарламалар бөлімінде біздің арнадағы телетоптамалардан да хабардар болды. Экскурсияның соңында келген меймандарымызға естелік ретінде НТК арнасының логотипі бейнеленген білезіктер табысталды. Серік Қазаязбаев, Рысбай Ақыш, Ревю жаңалықтары.